Шымкентте кафеден шыққан қыздар түн ішінде соққыға жығылды. Келеңсіз жағдай теріске және күншығыс шағын аудандарының ортасында орын алған. Кафеден шыққан екі жігіт пен екі қыз көшемен кетіп бара жатады. Олардың алдарынан үш жігіт пен бір қыз шыққан. Бұлардың төртеуі де мас, дейді жәбірленушілердің бірі. Екі жақ бірін-бірі танымайды. Соған қарамастан мастар алдарынан шыққан екі қызды соққыға жыққан. Сонымен бұлар тыныш тұрғанда мен ары қарап жүзек кезбаннан такси шақырам дегенде мына қыз ұрып тастапты. Қайтып өтті, тағы тепкілеп тастады. Сөйтті да кейін кім бар, мыналар қойса-қойса деді, артынан екі бала көрінді. Сөйтті да мынау жігіт неқтан шықты да мына қызды көтеріп алды. Сонымен бері қарап кетті, ана подружкам артынан қуды олар. Сөйтеді нерге келген кезде оны тепкілеп тастады. Болды. Олар қызды танымайсыздар? Танымайды, өсіп ішіп алған. Үшеуі де ішіп алған. Үшеуі де қыздан мас. Төртеуі де. Жәбірленушілердің бірі полиция қызметкерлерімен жедел жәрдемге қоңырау шалып көмек сұрайды. Оқиға орнына келген дәрігерлер соққыға жаққан қыздарды ауруханаға алып кетті. Ал полицейлер төртеуі де қара киінген үш жігіт пен бір қызды іздестіруге кірісті. Түн ішінде қаланың қақ ортасында жол апатын жасаған көлік оқиға орнынан қашып кетті. Жол көлік оқиғасы Республика даңғылының бойында Қиял әлемі саябағының қарсы алдында болған. Белгісіз көлік осы даңғылдың бойымен Шәмші Қалдаяқов көшесі жақтан шығып Тәукехан даңғылына қарай бет алған. Сөйтіп жүргізуші белгісіз бір себептерге байланысты рөлді игере алмай жолдың шетінен шығып кетеді. Соққының күшті болған соншалық жолдың шетіндегі темір бөгет пен өсіп тұрған бір қарағаш бір шыршаны қиратып жаяу жүргіншілерге арналған орындықты да бүлдіріп тастады. Оқиғаның қалай болғаны әзірге белгісіз. Себебі жол апатын жасаған адам көлігін шығарып алып, жол апаты болған жерден тайып тұрыпты. Қазір полиция қызметкерлері мемлекеттің мүлкіне зиянын келтірген жүргізушіні іздестіру үстінде. Тағы бір жол апаты Шымкентте күндіз болды. Қонаев даңғылымен Жалындос көшесінің қиылысында BMW және Mazda көліктері соғысып қалған. BMW көлігі жүргізушінің айтуынша, ол Қонаев даңғылы бойымен Рысқұл даңғылы жақтан Желтоқсан көшесіне бет алған. Сол кезде Жандосов көшесіндегі бір жаяу жүргінші такси тоқтатпақ болған кезде қарсы бағыттан келе жатқан Mazda көлігі жолды кесіп өтпек болды, дейді. Жан жолдан келатын жасылға өтіп жатыр. Ана машина қарады, қарадан өтіп келатыр. Қарады. Мәктір еркі такси тоқтаттым, бұл жылы өтпесі машина сөріп, со такси соқтырды. Үйіремді ойлақтым. Мәктір шықты маған жасып, мен мәктірден бұрылды. Мәктір қарады бұрылды. Соққының қатты болғанынан екі көлік әжептеуір бүлінді. Бұған қоса жол апатының кесірінен Мазданың рөлінде отырған жүргізуші жарақат алған. Оны жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кетті. Айта кету керек, бұл қиылыста бағдаршам жұмыс істеп тұр. Енді полиция қызметкерлері қай жүргізушінің әрекеті дұрыс емес екенін тексеріп жатыр. Түркістан тұрғыны есірткімен ұсталды. Тәртіп сақшылары марихуана сатты деген күдікпен Түркістан қаласының 40 жастағы азаматтың қолына кісен салған. Оны есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлері ұстап отыр. Күдіктінің тұрғылықты мекен жайын тінту кезінде жатын бөлмедегі көрпе астынан марихуана тектес есірткі заты тәркіленген. Альфилен орамы, альфилен пакеті ішінде бір, екі, үш. Біреу қойған мен. Үш орама. Мен келген емеспін. Үш газет орамасы. Так. Арғайсы ішінде. Мен. Мына. Жасыл түсті. Шөп тәрізі. Сот сараптамасының қорытындысына сәйкес тәркіленген заттың салмағы 150 грамм марихуана екені анықталып отыр. Қазір осы жайт бойынша қылмыс кодексінің 297 бабымен іс қозғалып, күдікті қамауға алынды. Сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде.